технология және бизнес университеті, экономикалық факультет, менеджмент және туризм кафедрасы. Пән атауы қызмет көрсету саласындағы тәуекел. Бірінші тақырып тәуекелділіктің мәні категориясының негізі ретінде. Дәрістің мақсаты қаржыдағы тәуекелді басқару категориясын оқып үйрену. Негізгі сөздер: саясат, менеджмент, аймақ, мониторинг. Қарастырылатын мәселелер: ол тәуекелдік саясаты, банк тәуекелдерін басқару, тәуекелділік менеджменті, басқару әрекетінің стратегиясы мен тактикасын қамти отырып тәуекелдерді басқару. Тәуекел сөзіне анықтама бере кететін болсақ, бұл испан сөзінен шығу тегінен, мысалы риса испанша шығу, қыз дегенді білдіреді. Тәуекел сөзі әлем халықтарының тәжірибесінде ертеде кірген және онымен қатар қандай болмасын жағдайда Еуропа тілдерінің негізінде бірдей айтылады. Мысалы мына жерде немше, ағылшынша, французша, итальянша және испанша нұсқалары көрсетілген. Тәуекел дегеніміз, бұл қазіргі уақытта тәуекел түсінігінде нақты анықтама жоқ. Міне кейбір анықтамалардан қысқаша үзінді берейік. Бұл тәуекел нәтижені болжауда болатын екі ұшты деңгейлі шығын ықтималдылығы, ықтимал шығынның шамасы, кірістің бөлшегін жоғалту ықтималдылығы, бақыт бастауына үміт тенуден сәттілік әрекеті, күтілген құбылысқа қолайсыз нәтиженің қауіптілігі. Енді егер қызметтің түрі қандай да бір ереже бойынша таңдалатын шешімге байланысты болмаса, мұндай қызметтегі тәуекел қайшылық жағдайда белгісіздік деп аталады. Енді белгісіздік жағдайында тәуекел белгісіз жағдайда жағдай ретінде тұруы ықтимал және бағалануы мүмкін. Тәуекел жағдайы статистикалық процестермен байланысты және үш шартқа сәйкес келеді. Бұл бірінші белгісіздік мәні, екінші баламаны таңдау қажеттілігі, үшінші ол таңдалатын баламалардың ықтималдылығын бағалау мүмкіндігін жүзеге асыру. Жалпы тәуекел жағдай бұл белгісіздіктің әртүрлілігі жағдайының тұру мүмкіндігімен ықтималдылығы анықталуы. Енді тәуекел жағдайының ықтималдылықты анықтаудың бірнеше модификациясы бар. Бұл статистикалық зерттеулерді жүргізуде мысалға негізделген болжанған нәтижені алу үшін объективті мүмкіндігі бар. Субъективті баға негізінде ғана күтілген нәтиженің ықтималдылықта тұруы мүмкін. Және таңдау процесіндегі және балама жеткізудегі субъекті, объективті сияқты ықтималдылықты орнатады. Енді тәуекелді басқару, бұл тәуекел жағдайдың сараптамасы мен оны жетілдіру, былайша айтқанда азайту бағыттарындағы шешімдер. Енді тәуекелді басқарудың негізгі мақсаты оны күшейтудің, сонымен қатар уақыттың және қордың шектелгені. Енді мақсатты бағытталған әрекет шектік пен тәуекелді азайту бойынша экономика жүйесінде тәуекелді басқару деп аталынады. Не болмаса оны тәуекел менеджменті деп айтамыз. Енді практикалық тапсырмалар: бұнда қандай да бір тәуекел жағдайында жағдайын сипаттаңыз, тәуекел жағдайына жатқызуға болатын ұсынылатын жағдай бойынша белгісін беріңіз, өзіңіз сипатталған тәуекелдің жіктелісін беріңіз, қандай да параметрлермен бұл тәуекелді құқықты және қорғалған немесе құқықтық емес және қорғалғанның белгісіз және көрсетіңіз. Енді тәуекелді бағалау алгоритмі: бұнда талдау, бағалау, бақылау және басқару Альтман моделі секілді болып келеді. Бұнда Z теңде отырғанымыз, бұл да кәсіпорынның, компанияның несиелік тәуекелділігін бағалаудың қорытынды көрсеткіші. К теңде отырғанымыз, бұл меншікті айналым қаражаттарының мөлшері. К2 деп отырғанымыз таза пайда, кәтірі салық және пайыздық мөлшерлер төлеуге дейінгі пайда, кәчетері дегеніміз акциялардың құны,
Kapiat dediğimiz ol kristler, aktivlerden mülşeri. Şimdi jüye siyahtı tavakildi baskaru, iki jüyelikten turadı. Bu subjektivti baskarudun, jene obyektli baskarudun. Jene de basta maksatı bolıp, жоғарламаған тәуекел дәрежесін бағалау, тәуекел дәрежесін бағалау, берілген тәуекел дәрежесін ұйымдастыру үшін сараптау, тәуекелді ескерту немесе төмендету бойынша қажетті жағдай шара жасау және де шығын келтірген максималды мүмкіндікті қайтаруға шараларды қолдануда тәуекел оқиғалары. Тәуекелді басқарудың негізгі принциптері ол өз капиталына мүмкіндік бере алатынан асып тәуекел етуге болмайды. Тәуекел салдары туралы ойланған жөн, яғни бұл жағдайды болжап, және оны кішірейту бойынша. Шығын үшін көптеген тәуекел етуге болады. Енді тәуекелдің рұқсат ету жағдайы, ол тәуекелдің құпылуы, тәуекелдердің төмендету, тәуекелді қабылдау сияқты. Тәуекелді басқару процесін екі құрамға бөледі. Ол тәуекел сараптамасы және де тәуекелді шығарып тастау шарасы мен минимизациясы. Фирманың кәсіпорынның ұйымның қаржылық жағдайының біріктілігінің балансты үлгісі мына жерде формула бойынша берілген. Бұнда F плюс Z плюс R тең болады I плюс K плюс K плюс R. Мұндағы F деп отырғанымыз негізгі қаржы және салым, Z дегеніміз қор және шығын, ал R деп отырғанымыз қаржы жағдайы, қысқа мерзімді қаржы салымы, дебиторлық қаржы және басқа да активтер. İ деп отырғанымыз бұл меншік қарыздың басталуы. К дегеніміз бұл қысқа мерзімдік несиелер және де бір жылға дейінгі өз уақытында жабылмаған суды. Енді R дегеніміз айтып кеттік кредиторлық қарыз және займдық қаржылар. Тәуекелге таратылатын қаржылар сараптамасы үшін фирманың жалпы қаржылық жағдайын 5 қаржылық аймаққа бөледі. Бір сол қордың минималды өлшемі мен шығыны тәуекелсіз аймаққа нақты берік аймағы сәйкес келеді. Қор мен шығындардың қалыпты өлшемі болғанда қалыпты берік аймақ тәуекелдің минималды аймағына сәйкес келеді. Және аймақтың дағдар жағдайында тауарланған дайын өнімнің болуымен төмен сұраныс және тағы да басқалар тәуекелді дағдарыс аймағына сәйкес келеді. Енді аймақтың дағдарыс жағдайында жіберілмейтін тәуекелге сәйкес келетін шамадан тыс қор бар және тауарланған дайын өнімнің болуынан фирма жойылу шегінде тұрады. Енді жинау және мәліметтерді өңдеу, бұл тәуекелді сапалы сараптамасы, тәуекелдің сандық бағасы, тәуекелді қабылдау бағасы, және тәуекелдің төмендеу ықтималдылығының бағасы, әдістер таңдауы және тәуекелді төмендету нұсқаларының қалыптасуы, жетінші ол тәуекелдің ұлғаю ықтималдылық бағасы, тәуекелді ұлғайтуда нұсқалардың талдануы мен қалыптасуы, тәуекел төмендегінің мақсаттылық бағасы, тәуекелді төмендету нұсқаларын таңдау, жобаны өткізілімі және жобаның өткізілімінен бас тарту. Енді тәуекелді басқару процесінің сызба блогы. Бұнда тәуекелді басқару, тәуекелден бас тарту, шығынды азайту немесе зиянды жою, залал мөлшерін азайту, тәуекелді түрлеріне қарай бөлшектеу, тәуекел аутсорсингі, сақтандыру. Назарларыңызға көп рахмет.